бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Малақай тігу тәсілі. Дәргерден кеңес. Көзге арналған қысқа жаттығу. Алқа мен білезік жасау әдісі. Малақай – теріден тігілетін қымбат бас киім. Ертеде ер азаматтар қыстың суығынан қорғану үшін, әрі сәндік үшін киген. Ал қазір малақайды заманауи үлгіге сай матадан да тігіп алуға болады. Бұл жылы бас киімді тігу тәсілін тігінші Жанна Иманқұлова көрсетеді. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз кішкентай балалардың малақайын, яғни бас киімді тігіп үйренеміз. Бірақ күздік нұсқасын, яғни жұқа астардан, ол бізде қызыл түстен болады. Және негізгі мата, қалың матаны қолданамыз, көк түсті. Және бөлшектерін түсіріп алу үшін бізге полиэтилен керек. Полиэтиленге полиэтиленді біз, яғни, қаламен сызып, сызу арқылы түсіріп аламыз. Ал енді пішуді бастайық. Алдымен полиэтилен арқылы, алдында мен айтып кеткендей, үлгілерді түсіріп аламыз. Негізі бізде бас киім 4 бөлшектен тұрады. Әрбір бөлшек бізде 2 дан адам болады. Өткені оң жақ беті және сол жақ беті. Егер полиэтилен сіздерде жылжып жатса, оны инемен түйреп алсаңыздар да болады. Енді алдыңғы жақтағы қысқа бөлшектерін түсіреміз. Бізде алдында мен айтып кеткендей бас киіміз 4 бөлшектен тұрады. Әрбір 4 бөлшектің, яғни мына тігілген тігіс арқылы біз полиэтиленге түсіреміз. Енді бізде соңғысы мынау козырегі ғана қалды. Соны түсіріп аламыз. Міне біз бөлшектерді полиэтиленге түсірдік. Үш бөлшек, сосын, яғни қазірек бізде бір дана ғана болады, қалған бөлшектер үшеуі бізде 2 данадан болады. Енді біз оны кесіп аламыз. Міне біз бөлшектерімізді кесіп алдық полиэтиленнен. Енді біз оны негізгі матаға пішеміз. Енді матаны 2-ге бүгіп, әрбір бөлшегімізді пішіп аламыз. Алдында мен айтып кеткендей, кесу барысында бізде сонда бір бөлшек 2 данада болып шығады. Түрегішпен түреп аламыз, яғни бөлшектеріміз жылжылмас үшін. Енді бөлшектерді жатқызып шықтық, түреп шықтық. Енді айналдырып, әрбір бөлшекке 1 сантиметрден тігіске береміз. Міне, тігіске бердік, енді кесіп шығамыз. Негізгі матадан біздің үлгілеріміз дайын. Енді тура осындай әдіспен астар матадан пішеміз. Бірақ айырмашылығы, астар матаға тек тігіске 5 мм ғана бересіздер, өткені астар мата негізгі матадан кішілеу болу керек. Міне, құрметті көрермендер, біз деген бүкіл бөлшектерді пішіп алдық, яғни негізгі матадан, астар матадан. Енді бізде бас киімде малақайда әрбір бөлшек әртүрлі болғанымен оны шатаспайтындай қылып бітіп белгілеп алсаңыздар да болады. Мысалы, алдыңғы бөлшек, ортаңғы бөлігі міне, сосын артқы бөлігі деп белгілеп аласыздар да. Инені түйреу арқылы, инемен түйреу арқылы әрбір бөлшекті тігіп шығамыз. Алдында біз матаға белгілеп алған болатынбыз, тігістің енін, яғни 1 сантиметрге тігеміз. Мм,
Мне біздің бүкіл бөлшектеріміз дайын болды. Енді бір-бірмен қосу арқылы бас киімімізді аяқтаймыз. Козыректі алдыңғы бойдың дәл ортасына түрейміз. Ал бауларын құлақ тұсына бекітіп аламыз. Енді негізгі бөлшекті астар бөлшегімен қосып шығамыз. Ол үшін астар бөлшегін тер шағын аударамыз да, яғни бетіне бетін жатқыза отырып, бас киімнің төменгі қиығымен теңестіріп шығамыз. Міне, айналдырып тігіп шықтық. Енді бізге бас киімді бет жағына қарай аудару керек. Ол үшін артқы бойдағы бір тігістің сәл бір аралығын сөтіп аламыз. Сонда кішкентай аралықта бас киімімізді бет жағына қарай аударамыз. Енді жаңағы біз сөтіп алған аралықты 1 мм-ге бастырып тігіп шығамыз. Міне, құрметті көрермендер, біздің бас киіміміз дайын болып қалды. Осындай үлгіде болып шықты бізде. Күздің қара суығында, қыстың аязында басымыздың жылы жүруіне көп көңіл бөлген жөн. Бас жаурауының салдарынан көздің тамырлары суықтап, көз аурулары пайда болады екен. Көз ауруларының қалай алдын аламыз? Қандай жаттығулар бар? Бұл туралы келесі айдарымызда айтатын боламыз. Денеміздің әр мүшесі қымбат әрі бағалы, соның ішінде қос жанардың дертке шырамауын әрдайым қадағалап отырғаным үшін. Түрлі гаджет, компьютерлермен көп жұмыс істеудің салдарынан көздің құрғауы, жас ағуы, шаршауы жиі кездеседі. Ал оның алдын алу үшін компьютерде отыру ережелерін сақтау керек дейді дәрігер. Компьютер экраны сіздің көзіңізбен, яғни 30 градусқа төменде орналасу керек. Ара қашықтығы 30-40 сантиметр болу керек. Баланың отыру қалпы, яғни денесін тізіп ұстап отыру керек. Аяғы жерге тиіп отыру керек. Денесі мен арасы, яғни 90 градусқа шамада отыру керек. Және де баланың екі қолы, жаңа компьютер алдында отқан адамның екі қолы, екі білегі столда тұру керек. Яғни білезіктері, мысалы, бұлай отыруға болмайды деген сияқты. Компьютер отқанда үзілістер жасау. Яғни 1 сағат 40 минут отсаңыз, 15-20 минут үзіліс жасау, кофе ішу деген сияқты қарапайым. Компьютер тұрған бөлменің жарығы да ережеге сай болуы керек. Негізінен жарық сол жақтан түсіп тұрғаны дұрыс дейді мамандар. Бір жаста балдарға 5 минут 10 минуттан артық беруге болмайды. 2-3 жаста балдарға 10 минут 20 минут. Енді 7 жасар балдарға енді жарты сағаттан артық беруге болмайды. Мектеп жасында балдарға 1 сағаттан артық отыруға болмайды. Компьютерде ұзақ отырудың зияны көп. Көзіңіз сау болсын десеңіз, компьютерде отыру уақытына мән берген жөн. Терезеге жарық түсетін жаққа 90 градус перпендикуляр орналасу болмайды. Яғни терезеге жарық түсетін жерге қарама қарсы отыру болмайды, немесе артына қарап отыру болмайды. Өйткені жарық сәулесі жаңағы көру қабілетін төмендетеді, яғни компьютерге жұмыс жасағанда. Негізінде көз дәрігеріне жылына бір рет қаралып тұрған дұрыс. Балдарда мысалы компьютердің көп отыруынан жаңағы көз бұлшықеттерінің жаңағы спазм болады, яғни жақыннан көп қалыптасып қалады да, яғни алыстан нашар көреді. Заманауи техниканың алдында жұмыс істеу барысында көз алмасына жаттығу жасап тұрғанымыз жөн. Ол үшін көз алмасымен жоғары қарау, төмен қарау, оңға, солға деген сияқты. Және ең қарапайымы бұл, яғни алысқа жақынға қарау. Яғни 1 метр қашықтықта мысалы терезеден алдында отырып, мысалы терезеге 5-6 секунд қарайсыз, және де одан әрі өзіңіз көзіңізді алыста отқан ғимаратқа қарайсыз, мысалы кем дегенде 3-4 км. Осылайша алысқа жақынға қарау арқылы 5-6 минуттық жаңағы көз жаттығулары көзіңізді сақтауға жақсы
әсер етеді. Көз ауруларының алдын алу өз қолымызда. Қарапайым ережелерді бұлжытпай орындаумен қатар, ас мәзіріне де көңіл бөлген абзал. Жеміс жидек, витаминдер жеп тұру керек. Бұл дегеніміз балық майы, жеміс жидектер, мысалы, черника дейміз, сәбіз, осылай қырық қабат. Осы жемшедектер көзге пайдалы болып келеді. Күнделікті кешкісін бір жарты, бір сағаттық таза ауада серуендеу. Осындай қарапайым жағдайда ережелер. Яғни балдарға мысалы кешкілік бір мезгіл ойнау деген сияқты жаңа физикалық жаттығулар осы көзге жақсы әсер білдіреді. Таңертең немесе кешкілік таза ауада серуендеудің де көзге пайдасы зор. Денсаулық аманат, аманатымызды сақтай білейік. Ескі моншақтарға жаңа өмір сыйлаймыз. Алқадан үзіліп қалған моншақтарды қарапайым лентаға өткізіп, білезік алқа жасап алуға болады. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз осымен тамам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Бағдарламамыздың алдағы санынан көретіндеріңіз. Аспалы шам жасау әдісі. Жүкті әйелдерге тұмау тиюдің алдын алу жолдары. Ал тұмау тиген жағдайда не істейміз? Құрақ көрпе тігу тәсілін бірге үйренеміз. Амандықта жүздескенше. Thank you.